Махамбет ауданына қарасты Жалғансай ауылының халқы сайлаудың нәтижесімен келіспейді. Төтенше жағдай кезінде халық жаға бекітіп, жанталасып жүрсе, шенеуніктер саяси науқан өткізіп әлек болды деп ашуланған тұрғындар өткелде ат ауыстырмаған жөн еді деген пікірде. Себебі бұрынғы басқарған әкімге бастаған ісін аяқтауға мүмкіндік бермей орнынан алып жатыр. Сайлау әділ өткен жоқ. Төтенше жағдай кезінде халық жаға бекітіп жанталасып жүрсе, шенеуніктер саяси науқан өткізіп әлек болды, дейді Махамбет ауданына қарасты Жалғансай ауылының халқы. Олар 14 сәуір күні өткен сайлаудың нәтижесімен келіспейді. Сайлау комиссиясының қорытындысына күмәнмен қарайды. Сондықтан сайлауды қайта өткізуді сұрап отыр. Тұрғындардың сөзінше ауылды 4 жыл басқарған бұрынғы әкімге бастаған ісін аяқтауға мүмкіндік беру керек. Жалпы округте сайлаушы саны 744 болса, соның 314-і таңдау жасапты. 3 кандидат түсті. Ғибрат Қалымжанұлына 106 дауыс беріледі. Қайырғали Асылжан Саматұлына 142 дауыс беріледі. Аруев Нұрғали Латифұлына 16 дауыс беріледі. 43 бюллетен жарамсыз деп танылды дейді. Неге деп сұраған кезде сайлау комиссиясының төрағасы Ақпалжан Сүндетованың айтуынша 43 бюллетен бұзылған, бүлінген бюллетеннің барлығы да Ғибрат Қалымжанұлына қатысты екені айтылып отыр. Жалпы біз халық неге шығып тұрмыз? Бізге әділдік керек. Осы әлеуметтік желіде шулаған халықтың барлығы Ғибратқа бердік деп жатырды. Ал енді Қайырғали Асылжанға кім берді деген кезде 4-5 адам шықты. Егер ондай сайлау өткізетін болса, халықты неге сүйрелейді? Сайлаудың нәтижесі бойынша осы ауылды 4 жыл басқарған Ғибрат Мырзағалидің креслосына Асылжан Қайырғалиев есімді азамат отыру керек. Бірақ халық өткелде ат ауыстырмай тұра тұру керек еді деген пікірде. Өткені өр суы болса кеп қалды. Енді жаға нығайту жұмысының басы қасында жүрген басшы жоқ. Ауылдың ең бірінші қояр талабы сайлауды кері өткізейікші, және де әділ өтсін сайлау, және де мына бастаған ісін, осы бұрынғы әкіміміз бастап кеткен жақсы идеяларын аяқтасын деген сондай тілек талаппен келіп тұр осы жерге. Ауылдың әкімі әлі сайланғанымен әлі орнына келінген жоқ. Істеп жатқан жұмыстарымыздың қасына бір басшы болуымыз керек. Сол басшымызды пока орнына отырғызып қойып, сосын мына үлкен топан судан аман қалып, содан кейінгі сайлауды өткізсе. Ауылдағы ағайын өр суынан қорғанудың жолын, бала шағаны эвакуациялайтын орын іздеп бас қатырып жүргенде бұл мәселе жығылғанның үстінде жұдырық болып отырған көрінеді. Аудан басшылары да халықтың наразылығынан хабардар. Халықпен кездесіп сайлау комиссиясының шешіміне ықпал ете алмайтынын айтып кеткен. Махамбет аудандық аумақтық сайлау комиссиясы төрағасының сөзінше Жалғансайда ауыл әкімі сайлауы әділ өтті. Хаттамада ешқандай заң бұзушылық, түзетушілік, сәйкессіздік жоқ. Екінші манағы талап, ол кісінің қолында сенімді өкілінің берген манағы айтқан арызы, шағымы болу керек қой. Манағы заңсыз өтті сайлау деген сияқты фактілер болу керек. Заң бұзушылық болды, бізді тыңдамады. Ондай факті қолында болған жоқ. Сот сайлау учаскесінің кезінде, дауыс беру кезінде заң бұзылмаған. Сол себепті оған негіз жоқ деп, қайта санауға негіз жоқ деп шешім шығарып берді. Жалпы бұл ауылда әкім сайлауының өтетіні туралы 6 наурызда белгілі болған. Ол кезде төтенше жағдай туралы әңгіме болмағаны анық. Аудандық аумақтық сайлау комиссиясы төрағасының сөзінше, ауылдың бұрынғы әкімі сот шешіміне келіспей апелляциялық шағым берсе, жаңа әкімді тағайындау процесі ұзара бермек. Нұрбибі Теміртасова, Ақылбек Ертаев, Нұрлан Шамгонов, арнайы ТДК 42 арнасы үшін Атырау облысынан.